Бүгін Жамбыл ауданындағы 3-1-дей елді мекенде учаскелік тірек пункттер ашылды. Ендігі тәртіп сақшылары ауыл-ауылды аралап қатынамай жергілікті жұрттың жай-күйін жақынан бағамдай алады. Алайша Биба ауылындағы учаскелік пункттің ашылуына жергілікті тұрғындар мен құқық қорғау қызметкерлері сондай-ақ аудан әкімі қатысты. Сақшылар мен жасақталған мекемені қонақтар мен тұрғындар аралап көріп, оң бағасын берді. Толығырақ тілші тарқатады. Бил Айша Бибі ауылында қос қуаныш. Оқу жылының басында ауыл балалары жаңа мектеппен қауышса, көп ұзамай ақ осындай учаскелік тірек пункт ашылып отыр. Мұнда осындай аядай ғана ғимаратта 3 қызметкер ауыл халқына адал қызмет етіп, күні-түні тыныштығын күзететін болады. Полиция департаментінің басшысының атынан бүкіл полиция департаментінің қызметкерлерінің атынан әкімшілікке рахмет айтқымыз келеді. Рахмет. Осындай керемет, жақсы, ең үлгілі деп, мен қанша опорный пункттарды көрдім, қарадым, ең үлгілі осындай участковый пункт полиция болып атыр. Бұл жерде, не дейміз енді, біздің қызметкерлер айтатыным, осы халық сіздерді осы жерге осындай ғимарат соғып беріп, осындай жағдай жасап атыр. Соны енді сіздер ақтауыңыз керексіздер, жұмыс жасауыңыз керексіздер. Бұл тірек пунктінің негізгі мақсаты халыққа жақын болу керек. Президентіміз айтқандай сервистік халықпен бірге жақын болып, бірге жұмыс істеуіміз керек деген сияқты. Бұл енді мен тілейтінім, бұл халыққа жақсылап жұмыс істесін, халықпен бірге болсын деп. Қазір мына қаралғандар бізге көрсетті ғой, халықтың бізге қаншалықты полицияға керек екенін, халықтың полицияның халыққа қанша керек екенін көрсетті. Сондықтан қаралғандар өзімен кетсін, жақсылық болсын, тыныштық болсын деп тілеймін. Құтты болсын. Шараға құқық қорғау саласының басшылары келіп, арнайы мекеменің жұмыс бөлмелерін аралап, танысып шықты. Айта кетер болсақ, бұл нысанда бір тәртіп сақшысына қызметтік үй қарастырылған. Су жаңа пункттің орналасқан жерде оңтайлы шешімнің жемісі. Себебі жаңа мектептің дәл жанынан орын тепкен. Яғни мектеп оқушылары тек мұғалімдердің ғана емес, сондай-ақ инспектордың тікелей қадағалауында болады деген сөз. Мынау біздің ауылда ашылып жатқан үлкен ғимарат құтты болсын. Біздің жасөспірімдер арасындағы қылмыс болмасын. Балалар жылына биыл бақытты балалық шақ тілеймін. Мынау облыс әкімі, аудан әкімі, ауыл тұрғындарының атынан, сіз мектеп атынан барлық қонақтарға рахметімді айтамын. Бұл күні бірлесу еңбек және аудан орталығы Аса ауылында су жаңа учаскелік пункт ашылды. Енді аталған ауыл тұрғындарының тыныштығы мен қылмыстық істерді болдырмау учаске инспекторының еншілі мұраты һәм міндеті. Мағжан Нұрмысыр, Ислам Құдиярбек, Ерболат Жағаш, 7-7 News.